Геомагнитті толқындар қазір әлемді алаңдатуда. Күні кеше ғана Кариб теңізі жағалауында алапат дауылдың көтерілуі осымен байланысты құбылыстар. Мұның залалы Қазақстанға да тиюі мүмкін дейді тылсым дүниенің ерекше тұстарын зерттеп зерделеуші ғалым Мұсатілә Тоханов. Төребек Байтас тарқатып айтады. Қыркүйектің 7-сінде күн планетасында алып жарылыстар болды. Ол жер шарына әсер етпей қоймады. Үш күннен кейінгі Кубадағы Ирма дауылы әлемді шошытқаны анық. Мыңдаған үйдің шатыры ұшып, ондаған адамның ғұмыры қиылды. Орталық қалалар су астында қалды. Мұның себебі сол жарылыстан келген магнитті толқындар. Бұл қауіп біздің елге де әсер етті дейді ғалым Мұсатілә Тоханұлы. Өте қатты дауыл болған кезде оның әсері тек қана адамға емес, бүкіл дүниедегі нелерге әсер етеді. Мына жер сілкіністері болады, дауылдар болады кәдімгі. И сол кездерде адамның қаны бірден қоюланып кетеді дегенге. Содан кейін инфаркт, инсульт сол кездерде өте көп болады кәдімгі. Ғалымдардың зерттеуіне қарағанда осы аптадағы 16 қыркүйекке дейінгі уақытта геомагниттегі жоғары қауіпті күндер болып тұр. Дәл осы аралықта әсіресе жүрек аурулары бар адамдар сақ болғаны жөн. Ғалым науқас жандарды назарға алуы тиіс, кеңестерімен бөлісті. 13-нен бастап 16-сына шейін тағы осында геомагнит толқыны өте өршіген жағдай болып тұр да кәдімгі. Осы кезде өте сақ болу керек. Қан тамыры аурумен ауыратын адамдарға өте өзін өзін қарап, о күндері жаңағыдай майлы тамақ ішпеу керек. Біріншіден, екіншіден жаңағы арақ шарап ішпеу керек кәдімгі. Одан кейін ләжі болса кем дегенде жарты сағат, бір сағат жаңағыдай саябақтарда демалу керек кәдімгі. Тағы бір тұжырым, асыл дініміз бойынша хадистерде күнәлар ашық істелген кезде халықтың жақсы жаманы бәрі жалпылама азапқа душар болады делінген. Демек жамандықты алдын алу адамзатқа ортақ парыз. Төребек Байтас, Әли Мәлік, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.